Үндістанда қаржы реформасына қарсы ереуіл өтіп жатыр. Шеруді елдегі оппозициялық партия өкілдері ұйымдастырған. Халықтың бас көтеруіне 9-шы қарашадан бастап елдегі ең ірі қағаз ақша саналатын 500 және 1000 рупийдің айналымнан алынып тасталу себеп. Билік мұндай қадамға көлеңкелі сауда және жалған ақша жасаушылармен күресу үшін барғанын айтып отыр. Енді тұрғындар айналымнан шыққан ақшаны банкке барып бір мезетте тек 2000 рупийден ғана айырбастай алады. Немесе қаржысын есеп шотқа салып, аптасына 24000 рупийден шешіп алуға мүмкіндігі бар. Алайда бұл халық үшін тиімсіз болып тұр. Өйткені жаппай ақша айырбастау басталғалы банктерде ұзын сонар кезек пайда болған.